Бекзат қызы Ая Қонаев қаласы, Залесный ауылындағы 12-орта мектебінің бірінші Б сыныбының оқушысы. Мұхарали туралы. Өз бақытым, ең бірінші бақытым халқым менің, соған билеу мойнын алтын теңі. Ол бар болса, мен бармын, тұр болмаймын, барлық алтынның нарқым мен. Ал екінші бақытым тілім менің, тас сөйлетіп тілмен тілім тиді. Кей кейде дүниеде түңілсем де, қасиетті тілмен түңілмеді. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген, кім десе отан дейлі. Отты сөнген жан жанды жан барсың ба, ойланбай кел тағы от ал менен. Түтін түтет өз өлбі төделебе, немерелер төбесін шөберелі. Жадында ұста, жасыл түтпе дейсің, от емес от сұрасаң менен неден. Үш бақытым ба алақанда, мені мұндай бақыт жарата ма? Үш күн нұрын төге аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатаура.